ертегіні тыңдамас бұрын каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Патшасы арыстан бәйге жариялапты. Бір қазан суды қайнатып қойып, осы суды кім ішіп тауысса, көп сыйлық беремін деген шарт қойыпты. Аңдар бірінен соң бірі келеді. Қанша өжеттенсе де қайнап тұрған суды ішуге батылдары бармапты. Ең соңында қоян келеді. Қып-қызыл шоқта тұрған қазанды көтеріп алады да, суды ыстықтай ішуді өте жақсы көремін, деп жан-жағына қарайды. Аң-таң қалған аңдар, ендеше іше ғой, дейді. Қоян ұзыннан ұзақ қас қатар тізіліп тұрған аңдарды жағалай жүріп, мінеки достарым, мынау ыстық су, көздеріңмен көріңдер, деп басына көрсетіп шығады. Қоян аңдарды басынан аяғына дейін аралап шыққанша, қазандағы су суып қалады. Ал тапқыр қоян суды басына бір-ақ көтеріп сіміріп алады. Таңданған аңдар ауыздарын ашып, көздерін жұмады. Алданған арыстан қоянға көп сыйлық беріп, міне нағыз ер, деп мақтапты.